Сәлеметсіздер ме 8-ші сынып оқушылары? Біз бүгінгі видеода географиядан 2-ші тоқсанға арналған 2-ші БЖБ жұмысын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма: қазаншұңқырлар негізінде көлдің түрлерін анықтаңыз. Көлдің пайда болу жолын түсіндіріңіз. Бірінші көл жанартаулық көл, сөнген жанартаудың кратерінде пайда болған. Екінші тектоникалық көл, жер қыртысының төмен түсуінен қалыптасқан терең көлдер. Үшінші мұздық көл, биік тауларда мұз басуынан пайда болған көл. Екінші тапсырма: құрлық суларының шаруашылықта қолданылу мақсатын сипаттаңыз. Өзен сулары ауыл шаруашылығында қолданылады. Көл сулары балық шаруашылығында, тұрмыстық қолданыста, өнеркәсіпте және демалыс орны ретінде қолданылады. Жер асты сулары әртүрлі ауруларды емдеу мақсатында пайдаланылады. Тұщы су қорының негізгі көзі, ауыз су ретінде де қолданылады. Мұздықтар суы өзендерді қоректендіріп, қуаңшылықты аудандарды суландыратындықтан мұздықтар дүниежүзілік су айналымында қолданылады. Келесі соңғы 3-ші тапсырма: мәтінмен танысыңыз. Қазақстанның ішкі суларына байланысты мәселелердің пайда болу себептерін анықтап, салдарын жазыңыз, шешу жолдарын ұсыныңыз. Бұл мәтінде Қазақстандағы экологиялық проблемалар көрсетілген. Арал теңізі, Каспий, Балқаш көлі жайлы. Еліміздегі суға қатысты экологиялық мәселе: Арал теңізінің тартылуы, Каспийдің мұнаймен ластануы, Балқаш көлінің суының төмендеуі. Экологиялық мәселенің пайда болу себебі: Әмудария мен Сырдария өзендерін шаруашылықта тиімсіз пайдалану. Бұл Арал теңізінікі. Мұнай кен орындарын бұрғылау және мұнайды тасымалдау кезінде пайда болған апатты жағдайлардың салдарынан мұнайдың теңізге құйылуы. Бұл Каспий теңізінікі. Іле және Қаратал өзендерін шаруашылықта пайдалану. Экологиялық мәселенің салдары: Арал теңізінің түбіндегі тұздар ауаға таралып, адамның тыныс жолы ауруларының пайда болуына әсерін тигізді. Мұнай теңізге құйылып, суда өмір сүріп жүрген балықтардың азаю және суда жүзіп жүрген құстардың санының азаюына әкеліп соқты. Балқаш көліне де қатер төнуде, батысы құрғап, шығысы сор жерлерге айналуы мүмкін. Шешу жолдары: Арал теңізін сумен толтыру, мұнайды бұрғылау және тасымалдау кезіндегі апатты жағдайларды азайту үшін сапалы құрылғыларды пайдалану. Тасмұрын, Ақтара магистральды тоғандарының сағасына үрлемелі бөгет салу. Осымен біздің БЖБ жұмысымыз аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер.